Ассалаумағалейкум, құрметті маңғыстаулықтар! Сіздер үшін керемет жаңалық. Енді қажылыққа бару үшін Алматы, Шымкент немесе Турция арқылы ұшып, екі жүріс қылып шығынданбайсыз. Ақтау қаласынан ұлы сапарға тікелей рейс ашылды. Алматы, Шымкент қалаларынан кейін Қазақ Сапар қажылық компаниясының үшінші кеңсесі Ақтау қаласында ашылды. Қазақ Сапар 10 жылдық тәжірибесі бар жұмыс жасайтын сенімді компания. Бұл кеңсе Батыс Қазақстандағы жалғыз және алғашқы нүктесі. Ақтау қаласынан қасиетті мекенге небәрі 3 сағатта жетесіз. Жаратушымыз сізді өзінің қасиетті мекеніне қонаққа шақырып жатыр. Егер шақыртуын қабыл алсаңыз, өтелген қажылықтың сауабы жәннат. Ендеше қасиетті мекенде өзіңіздің құлшылығыңызды алаңдамай жасауды Қазақ Сапар қажылық компаниясына сеніп тапсырсаңыз болады.